老板，这个多少钱？这个18.7万，这也来不了，太贵了。喜欢可以讲个价，我听我要的听你讲的，对吧？买卖嘛。那我要的话，怕你打我呀。没事，小伙子放心大胆的讲价。20。 интернетте қызыл тарап жатқан видео екен, дүниені дүр сілкіндіріп жатыр қазір. Қытайда бір қыз, ұйғырдың қызы саудаға түсіп жатыр. Сатушы менен алушының ортасындағы диалогты аударып берейін. Сатушы айтады: 187 мың. Алушы: ой, бұған келісе алмаймын, тым қымбат екен. Сатушы: ұнаса түсіруге болады. Алғың келсе сұрасаңшы, неше дейсің? Сауда емес пе? Мен сұрасам, сен ұрып жіберетін шығарсың, дейді алушы. Сатушы: түгетпейді жігітім. Батылырақ болсаңшы, айтсаңшы, неше сұрайсың? Алушы айтады: 20 дейді. 20 юанға сұрап тұрған сияқты, шамасы. Енді артынан кішкене өзімнің неменемді айтайын. Мынау Аппақ Қожа, тағы да бірдеме Имин Қожа, анау-мынау деген ұйғырлардың мынау Қытайға бағынатын кезде ұйғырлардың билігі төрелерден қожаларға ауысты, діндарларға ауысты. Сол кезде бұлар ұйғырлар, Қытайлар ұйғырлардың діндарларын жарылқады, діншілдерді. Діни еркіндігін керемет мүмкіндігінше қолына берді, мемлекетті шариғат арқылы басқартатын болды, және жарылқаушы болды. Қытайдың әскерлері бұлардың қожалардың билігін қорғады. Шағын-шағын қорғандар, әрбір қалаларда қорғандар салып, үлкен қорғандар, дауылдар тұрғызып, сол қорғандардың ішінде қала салып, қаланың ішінде сол қожалар тұрды, солар мемлекетті басқарды, алдынан салық жинап. Ал қорғанның сыртын Қытай әскерлері қорғап тұрды. Соны ұйғырлар айтатын сол кезде Аппақ Қожалары және басқа қожалардың Қытайлар жарылқаушысы болған. Енді қазір біздің билік айтып отыр. Немене деп? Мынау Қытайлар деген бізді жарылқап жатыр. Қытай біздің артық тірегіміз. Қытай қаржысын салады, ақшасын алады, өзінің тез табатын. Бізге анау демейді, мынау демейді, үндемейді, кетеді деп. Қытай біздің артық тірегіміз деп. Одан кейін үгіт насихат деген жүріп жатыр. Міне бізге деген Қытайлар деген гуманитарлық көмектен, осы індетке қарсы гуманитарлық көмектің 90%-ын Қытайлар жасапты. Басқалар 10% жасапты деп. Айналайын халқым, тегін нәрсенің артында тегін ет қақпанда ғана болады. Тегін нәрсе ауылда, торда тегін олжа деген. Тұзақта болады, айналайын халқым. Қазақстанның өзінің осы тұрған территориясы, осы жер асты, жер үсті байлығымен қоса есептейтін болсаң, және халқы аз. Қазақстан деген пысып тұрған бір ет, әркімнің ақ жегісі келеді. Оның үстіне мына шекарадан тиіп тұрған Қытайдың тәбеті тартып, сілекей шұбырып, әне жұтып қалайын, міне жұтып қояйын деп тұр. Ояныңдар, айналайын халқым, ояныңдар. Құдайдан сұрасаң, Қытайдан сақтан деп сұра. Қытайдан сақта деп сұра. Қытайдан 10 метр, 100 метр, 1000 метр аулақ жүр. Қытайдан сауда жасаспай-ақ қой, Қытайдан. Мүмкін болса шекараны жауып алып Қытаймен ешқандай сауда жасамасаң да аштан өлмейсің, аштан қырылмайсың, айналайын халқым. Аш жалаңаш қалмайсың. Қазақстанның байлығы кез келген мемлекетпен қарым-қатынас жасап, кез келген мемлекетпен тең дәрежеде тұрып сөйлесуге жетеді. Тек ауыл егін мал шаруашылығымен Қазақстан дүниені аузына қараталады. Австралия немене ұқсап, Канадалар ұқсап. Қытайдан іштеме алмай қой, 51 зауыт емес, 51 тиынын алма Қытайдың, айналайын бауырларым. Мұна Американың президенті айтады, Трамп Джо Байденді. Джо Байденнің де былығы ашылып жатыр ғой. Sleeping Байден дейді. Sleeping Байден деген сөз, ұйқышыл Байден деген сөз.
Uyqushul degende бұл жерде не мағына жатыр? Сен ұйықтама, көзіңді аш, Байден. Деп отыр. Айналайын халқым, көздеріңді ашыңдар. Ертеңгі біздің қазақтың ұрпағы осы бүгінгі мына ұйғырлардың күніне жетпесін тағдырына. Кезінде осылардың ата-бабалары да біз ұқсап алданған. Еміс құлағымда бар менің бала күнімнен зерек өскен сияқтымын ойласам. Бала күнімде радиодан сөйлеп жататын, Бұрхан Шайди, газеттерде жазатын. Хансу yoldaşlar kilidi. Ola köpünçe ziyaliler Şinjan'ı kilidi, Şinjan'ı içidi. Şinjan'ı güllendirdi. Andın ola kitidi, Şinjan'ı yıtvamaydı ola. Şinjan'ı bisvamaydı. Naiti kemtar. Naiti yumuşak. Naişim, naiti mihirban. Şunundaq bir obdan işcan halықкен. Biz nemişki bularını yaman körümüz, nemişki bularını Xitay dep kemsitimiz, Hansu deyiş gerek dep aytadi. Mine. Сөйтіп кезінде жарылқаушы болған, сондай кішіпейіл болған, сондай кемтар болған, сондай жұмсақ болған, сондай мейірбан болған Қытайлар бүгін міне ұйғырлардың әрбір ұйғырды түрмеге тығып еркек кіндіктісін әйелдерін өстіп қорлап жатыр. Мынадан өткен қорлық бар ма айналайын қазағым? Неге ойланбаймыз? Егер Қытайдың шынайы кейіп-кеспірін білгілерін келсе, делегат болып бармаңдар Қытайға. Олар сені алдап қояды. Анау кафелерге, ресторандарға, үлкен 5 жұлдызды қонақ үйлерге жатқызып қойып, қойныңа қызын салып беріп, ең дамыған, ең гүлденген жерлерін, базарларын, сауда орталықтарын қыдыртып, аралатып, ең үлкен жақсы қалаларын, туристік орналықтарын апарып, сені аст үстіңе қойып, сөнген Қытай деген былай деп айтсын, Қытай деген керемет деп айтсын деп, оның артында есебі бар. Аузын мұрныңды майлап, аузы майланғанның көзі байланады, тілі байланады дейді қазақ айтады. Сөйтіп тіліңді байлап, көзіңді байлап жібереді. Қытайды білгің келсе, туристік виза алда жалғыз өзің бар. Жалғыз өзің. Пекинге де бар. Қытайдың таудың түбіндегі ауылына да бар. Ұйғырлардың мәхәллелерін арала. Қазақтардың қыстауларын барып көр. Сол жердегі қазақ пен Қытай қандай арасында қандай айырмашылық бар екен? Қалай қарым-қатынас жасайды екен? Мәмілесі қалай екен? Қытайдың өткені қалай болып еді, бүгіні қалай екен? Көріңдер, нақтылы тексеру жүргіз бір-бірден. Содан кейін бар Қытай жайлы пікір айт. Серікжан жынды емес. Серікжанның әрбір сөзінде дәлел бар. Әрбір сөзінде факты бар. Ол арандатушы емес. Бір ақылдылар шығыпты. Синофобия деген пайда болды деп. Синофобияны біз пайда қылмадық. Дүние синофобиядан қорқып отыр қазір. Күллі дүние. Американың өзі қорқады. Синофобия деген. Трамптың өзінде бар. Трамп Sleeping Biden деген бекер айтып отырған жоқ. Оян! Немене деп отыр. Сол Трамп Джо Байденді Қытайлардың қалай ұйықтатқаны 2-3 күннен бері әшкере болып отыр. Джо Байденнің көзін қалай байлап, қалай ұйықтатқаны. Қараңдар материалдарды көріңдер. Тек қана орыстың неменесіне алдана бермеңдер ақпаратында. Кішкене ағылшынша үйреніңдерші кішкене. Ағылшынша материалдар қараңдар. Түркше материалдар қараңдар. Шамаларың келсе Қытайша материалдар қараңдар. Қытай танушы деп өңкей қытайшылдарды алдыларыңа сап қойып, Қытайдан келген сатқындарды апарып, оларды апарып, Қытай тану институтына директор қойып, содан информация алады екенсіңдер. Қалған мына жақта дел айналайын қазағым, айналайын халқым, сақ болыңдар деп біз жындымыз ба сонда? Сонша сендерге сақ болыңдар деп айғайлап. Неге оянбаймыз? Неге ойланбаймыз айналайын халқым? Неге ойланбаймыз? Неге көзімізді үлкенірек ашпаймыз біз?